Қайырлы кеш, қадірлі көрермен. Эфирде өмірі өнегелі жандармен сұхбат құрып, танымал тұлғалардың тағдырынан сыр шертетін жанымның жағалауы хабары. Бағдарламамыздың қадірлі мейманы, ардагер ұстаз, әуесқой күйші, сазгер, қазақ халық ағарту ісінің озық қызметкері, Батыс Қазақстан облысының құрметті ардагері, Бөкей Ордасы ауданының құрметті азаматы Жахатов Каспий Жахатұлы. Каспий аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмат, қош қалдым. Талай ақын жазушының шығармасына арқау болған, шабыт сыйлаған киелі орын қасиетті Бөкей Ордасы жайында сұхбатымызды бастасақ, ордада өткен керемет күндер жайында айтсаңыз. Рахмат. Тұңғыштардың мекені орда туралы шынында да көптеген ақын жазушылар, ғалымдар, оның топырағынан шыққан талай тұлғалар оны жыр қылып, дастан қылып, анау Тайыр Жароковтан бері қарай енді оны жырлаушылар жетілікті. Біздің де балалық шағымыз соғыс кезінде өткен, дұрыс ойнап күлетінде балалық шағымыз өткен жоқ. Мен 1949 жылы Орда ауданының анау Ноғайбай ауыл советі Бөтені қалқоз деген бастапқыда 7 жылдық кейіннен бастауыш класс болып қалған Борыл деген жерде бірінші классқа бардым сабаққа. Ол кезінде енді жаңа мұғалімдерді, апайларымызды, қарапайым адамдар солардан дәріс алып, арасында енді біздің көргеніміз үлкен ағалардың жеріміз біздің құмды болады. Қол босағанда кейбір кезеңдерде ағалар күресет, болмаса доппен ойнайды. Біздер сол ағаларға қарап жаңа күресіп, үзіліске шыққанда мектептің алдында бұрқыратып келемізді күресеміз. Менде 5 жасымда мынау атқа үйреніп, жеңгем социалистік еңбегері Әмірғали Мәмеден деген көмек жылқышы болды. Мен сол жылқы бағуға көмектесіп, мынау еңбекке атқа үйір болып, солай өстім. Мен балалық шағым сол күреспен өтті. Сосын мынау енді ән күйге 6-7 жасымнан ол өзіңді домбырашы боласың ба, нан жейтін бала боласың ба деп нанды тоғашыпты, домбыраның басына жасатып жасатын қазақтың бір ырымы бар. Соны апамыз, өзімнің үлкен апамыз бен екеуміз домбыраның басымызға жасатып жатып, екеумізді ән күй тартатын болдық. Міне осылайша жаңа балалық шағымыздағы негізгі өнерге қала берді. Кейіннен енді 6-шы класстан бастап мына волейбол ойнауға құмартып, мектепте де ондай доптар жоқ. Өзім алғашқы мектептен, магазиннен, ол кезде брезенттен жасалған аузын немен таспамен түйген бөлек қалың камерасы бар, соны ауызбен үйретін волейболға үйреніп, содан кейіннен енді институтқа келгеннен кейінде осы салада белгілі үлес қосып үйрендім. Мен 1964 жылы Оралдың педагогикалық институтын жаратылыс тұрғын география факультетін бітіргеннен кейін ордада жұмыс бастадым. Яғни 64 жылы 16 қаңтарынан онда орда сауықтыру мектеп интернат деген болды 60 жылы. Сол мектеп интернатта жұмыс жасадым. Міне осы жылдардан бастап орда, орданың тарихы, орданың шежіресі туралы қанығып, ол оны өзіме бір тәлім алатындай, тәрбие алатындай орын орта деп сезіндім. Орда шынында да қасиетті топырақ, оннан көптеген белді адамдар, тұлғалар шыққан. Солардың бір қатарымен мен көріп, олармен дидарласып, оларды қаршылап жүрген жағдайларымды айтсам, бұл мақтанғандық болмас. Өнер адамдары келіп, солармен кездесу әр қашанда қызықты халықтың жиналысымен өтетін еді. Мен соны көріп, біліп, арасында жүргеніме әлгінге дейін қуанып шаттанамын. Осы бір Оралға келген уақытыңызға арнап бір керемет ән жазған екенсіз. Рұқсат болса, сол әнді тыңдасақ? Мынау жаңа домбыраны 7 жасымнан бастап үйрендік дедім.
Сол домбыраға әуестік кейіннен орданың жері енді домбырашыларға кенде емес. Соның ішінде 1911 жыл туған мынау 31-41 жылдарда осы Оралдағы қазақ драм театры болған, сол драм театрда домбырашы болған Темірәлі Жанғаз деген ағамыз болды. Содан домбыра үйреніп, сосын белгілі домбырашы Қазақ ұлттық университетін бітірген физика математика мамандығы бойынша Бибалат Аюпов деген ағамыз талантты домбырашы әрі зерттеуші болып, сол кісілерде үйренген өнерін босқа кетпеген бұлар, мынау кейде өзінің де бір ән шығарып, күй шығаратын бір 60 жасқа келгеннен кейін өнер пайда болды. Соның кешегі ең 21 жылы тамыз айында осы Орал қаласына көшіп келіп, 15 күннен кейін ойға келген мынандай бір Оралым деген, екінші жағынан Оралмен сырласу десе де болатын болар, соны орындап берейін енді. Өзіңе келдім, оралдым, ордаданың сонына оралдым, қалаған соң балдарым, тілегін олар құвалдым. Бұрындаға болған өзіңде, үсуден шашақ кезінде, ұстаздық білдім алған соң, барғамын туған жеріме. Сайқында өтті балалық, жігіттік шағым ордағада, өмірден пәмәп даналық, 46 жыл мұратта еді. Аз баға көппе білмеймін, өмірдің алда қалғанын, жастарға бақыт тілеймін, көрерміз басқа салғанын. Жастарға бақыт тілеймін, көрерміз басқа салғанын. Деп, Оралда жүріп атқан жай бар. Ай, бәрекелді. Керемет аға, осы бір Оралым деген әніңіз, сіздің Оралға келгеніңіз, Бөкей Ордадан Оралға қоныс аударғаныңыз жайында. Керемет, өзіңіздің деректеріңізді тоғыстырған ән болды ғой. Иә, қысқаша өмір жолым. Әулетіңізді облысымыздағы оқытушылар династиясы деп айтуға толық негіз бар ғой. Ұл қыздарыңыз сіздің салған сара жолды жалғап, ұстаздыққа бет бұрды деп ойлаймыз. Ал өзіңіз осы салаға қалай келдіңіз? Мен мектепке 49 жылы келіп, 59 жылы мынау сайқындағы бұған дейін 7 жылдық болған 59 жыл тұңғыш орта мектепке айналған сол мектепті тәмәмдадым бітіріп 59 жыл. Біздің ол кезеңдердегі түрлі саланың мамандары, оның ішінде жоғарғы оқу орнын бітіріп келіп жатқан мамандар аз немесе жоқ десе де болар еді. Бұл өмірден жаңағы өздерінің өмір жолдарынан үйреніп әртүрлі икемділігіне қарай болған мамандар, ауылша басшы мамандары. Біздің көргеніміз тек мектепте ұстаздар еді. Солардың келіп атқан жақсы жас мұғалімдер, бұрынғы тәрбиелі ұлағатты ұстаздар, солардың әсері боларын болар. Біздердің де жаңағы өз замандастарым, менің енді бірге өскен, 10 жыл бірге оқып жатқан Нұқаш Қадимов деген бөлім болды. Ол менен 2 жас үлкен, кішкене бәрін түсінетін, сол жаңағы мұғалімді жолды таңдап, мен де соның көшірмесі ретінде, мен де мұғалім болам деп, сол 59 жылы Оралдың педагогикалық институтының жаратылыстану география факультетіне арыз беріп, оқуды бітіргеннен кейін осыған келіп түстік. Яғни біздің болашақтағы маманымыз, біздің сыйлайтын мамандық бұл ұстаз болды да, сол ұстаздықты біздер де қаладық. Кәсіби ағайды қасақанды білмейтін адам жоқ. Ағайдың енді мынау Абай атамыздың бір тамаша сөзі бар: ақыл қайрат жүректі бірдей ұста, сонда толық боласың елден ерек. Жеке-жеке біреу жарытпайды, жол да жоқ жарыместі, жақсы демекші, бүкіл табиғи қасиеттері, ақылы, қайраты, жүрегі барлығы бірге бір сондай жұптасып орналасқан тамаша адам. Ақылының
бір кемеңгер екендігі, оғысының еске сақтау қабілеті, мен ондай адам көрген жоқпын шыны керек. Ол тек қана жаңағыдай бір уақиғалар дейміз, хронологиялық датларды, күндерін кез келген уақытта сұрасаң, дәл уақытымен жауап береді. Ал оның енді қайраттылығы, жігерлілігі бөлек адам қазірдің өзінде өте қайратты күйінде сақталған. Себебі жастайынан спортпен айналысты, еркін күрестен облыстың чемпионы, республикаға жарысқа қатынасқан өте жақсы волейболшы. Мына Мұрат Сайды осы кісінің атында үлкен жарыс ұйымдастырып, жүлделер берілген. Екінші енді жүрегі мейірімді. Жүректің өзде мейірім үшін жаралған ғой. Осы өте барлық адамдарға да бірдей өзінің шуағын шашып жүретін бір тамаша абзал адам. Соның нәтижесі олар балаларының барлығын Құралай апай екеуі оқытушы жасап тәрбиелеген. Қазір Қасақаңның айналдырасына көптеген осы іншектері, ағайындары, бауырлары, тумалары, дарынды адамдар барлығы. Жағдай топталған. Бұл кісі жаңағы еске сақтау қабілетінің жоғарылығының нәтижесінде мына ауданда облыс көлемінде кімдер қай жасқа толып жатыр, соның барлығын жадында сақтайды. Сосын соған жаңағыдай ұмтылыс жасау үшін көмек беріп отырады. Енді кәсіби ағайға тілейтін тілегім өте мол. Осы ұрпақтарының қазақ біздің бәрімізде жүргеніміз ұрпақтар үшін сол ұрпақтарының қызығын көріп, немере шөберелерінің қызығын көріп, елге абыз атанған адам ретінде ұзақ жасап өмір сүруіне тілектестік білдіремін. Бөкей ордасы ауданының жер су атаулары, жануарлар, құстар, балықтар барлығын түгелдей дерлік өзіңіздің зерттеуіңізден өткіздіңіз. Осы топономика ғылымы туралы айтып берсеңіз. Иә, мынау енді менің институтта оқып жүргенде де мынау әрбір студентке курстық жұмыс істейтін болады. Курсовой работа дейтін болады. Соған менің курстық жұмысым топономика деген. Топономика деген ғалым сөз жер су аттарының аталуы туралы. Мен сонда мысалы Қарағанды. Қарағанды қайдан шыққан? Қарағанды деген сөз Қарағандының жерінде қараған деген өсімдік өскен. Сол өсімдіктер енді ұзақ жылдар болып шіріп, нәтижесінде Байжантын ашатын тас көмірге айналған. Болмаса Алматы, Алматыда енді өзі айтып тұрғандай алманың атасы, ол жердегі тамаша өте дәмді алманың түрінің шығуына байланысты да бұрынғы атауы Верни болса да кейіннен Алматы деп аталады. Қостанай дегенде Қостан бір байдың екі қызы болған, соның екеуінің атына қарай Қостанай деп аталып кеткен. Атаулардың жерлері қазақ енді тілге де сөзге де ырымға да әдет ғұрыпқа да бай халық қой. Ат қоюда да бұлардың ерекшеліктері байқалады. Алғашқы жерде кім қоныстанса сол кісінің атымен аталады біреуі. Сол жерде қандай өсімдік өседі, қарағайлы дейді, борлы дейді, жер шығатын болсын ба, бөрі аң болса бөрлі дейді, немесе басқа да өсімдіктің түрлері өссе сол атаумен миялы дейді, сөйтіп-сөйтіп атау шыққан. Енді солардың енді кешегі кеңес кезінде көптеген біздің бұрынғы ескі атаулардың жойылып, жаңа қоныстанған ұлттың жаңаша атаулары, олардың осы кезге дейінде ономастикалық комиссия ол қалыпқа келтіре алмай атқан атайы болсақ Петропавловскінің, Павлодардың әлгінгі дейін атауының, бұрынғы қазақ Қызылжар дегеннің атауларының келмей жатуы бұл өкінішті. Енді біздің жерімізде мына атауда бұрынғы қалмақтың
Калмакпан казак мынау Эзил менен Жайыктын боюнда жети журт алмасхан деп да айтат ауыз эки. Сонда калмакта мынау Сайкын деген жер, Шоңой деген жер, Далбын деген жер, Оңусун деген жерлер бар. Сол жерлерде үлкендердин биздер эстип калган сол калмактардын атауы. Калмак сөзү мынау Жаңгаланын Петимар. Бул бес калмак деген сөздү билдиретин. Мына осылайша осылайша инде жаңгын нелер кийинен орлар жеринде де әсіресе 1975 жылы мынау жаңадан құрылған Мұратсай совхозына мектепке директор болып келдім. Жаңа пәніме де байланысты сол жылдарда 12 жыл ауа райын зерттеп өзім жаңағы Мұратсайға 30 жыл толғанда 30 жылдық соның физика географиялық тұрғыдан барлық сипаттамасын бердім. Яғни оның жер бедері қандай, топырағы қандай, өсімдіктері қандай, онда аң құстары қандай, қандай адамдар, қандай ұлттар тұрады, олардың табиғи өсімі, шаруашылықтың қандай түрлері бар. Міне осыларды Мұратсай туралы шағын бұны енді зерттесе, бір ғылым жолына түссе, оған даяр материалдар бар ғой деп ойлаймын. Енді өзімнің бір әдетім, естігенімді сол қағазға түсіріп отырам. Сол шамадан біреуден сұрап, ем азалап, оларды нетпеймін. Сол естігенім түсіріп, сөйтіп, Мұратсай туралы, орданың тарихы туралы, тарихи деректер қай кезеңде қалай аталды, бәрі де менің өзімнің жаңағы мақаламда, қолжазбамда бар. Амандық болса жақында бір кітап шығарам ба деген соның ойым бар, соған материалдар әзір енді бір күйлерінде, әндерінде мынау неге түсіру. Осындай ниетте бар. Амандық болса енді оның қажетті кісілер содан мәліметтерді табуына болады. Ермек Қазиев, Айғали Ғизатов, Тойған Құрмашева, Жаңылсын Губашева сынды өнер жұлдыздарымен Орда аудандық халық аспаптар оркестрінің құрамында болдыңыз. Бірқатар өңірлерге концерт қойдыңыздар. Ал қазіргі таңда Бабалар үні ардагерлерден құрылған оркестрдің құрамындасыз. Осы уақыттағы керемет естеліктерге құлақ түрсек. Мен жаңағы 1964 жылдың күзінде Сайқында алғаш рет шопандардың сүлеті өтті. Сол сүлетте аудандық, Жәнібек аудандық мәдениет бөлімінің меңгерушісі марқұм жаңа қымбатты ағамыз Бибулат Аюпов оркестр ұйымдастырды. Сол кездерден мен де енді институтта да оркестр ұйымдастырады, әнімені деп болды да, бірақ оркестр ұйымдастырылған жоқ. Жаңағы Бияханның ұйымдастырған оркестріне бірінші алғашқы күннен барып, оғысы мені жақсы көріп, өзінің інісінде мені кәсіби демет, кәсіби деп атап кеттім арқым. Соның жаңа қоңғолы енді концертте бастаушы жаңа домбырашыларды күйге келтіріп, домбыраны біргісте қарап, көмектесіп, әзірлеп, соның жаңа бастаушы болсын, дирижер немесе басты Бияхан отырса, болмаса басқа азаматтар отырғанда бір шетінде мен отырып, сөйтіп жаңа концерт министрі 25 жылдай жаңа оркестрдің құрамында болдым. Басқа адамдар жаңа түрлі шаруамен қалып қойып жатса да мені қалдырмайды, мен қалсам оркестр шықпайтындай солай басшылар да бәрі де енді. Солардың ішіне енді түрлі қазір бәрі де өмірден өтті. Кейін 70-ші жылдардан бастап әкесі марқұм Есіл Қазиев белгілі домбырашы, республикамызға танылып дүлдір домбырашы. Соның енді үлкендер айтады ғой. Алмас қанжар қаптығында жатпайды деп, бұрын 70 жылдағы армияға барып келгенше домбыраны ұстай білмеген Ермек Қазиев, содан кейін біздің оркестрге 72 жылы мартта Орда ауданы болып жәрмектен бөлініп қайтадан құрылды. Мен сонда жаңа алғаш рет Боранбаев деген азамат болып баянес, сонымен Ермек Қазиев екеуі мынау ансамбльді құрып, анау Полонез Огайнинскийді, Орда туралы әнді, соларды вокалдық топ құрып, кейіннен оркестрге. Ол сөйтіп қанында бар зат, тез арада домбыраны меңгеріп, жеке оркестрдің солисі.
кейде енді оның шетелдерге барып, мына Ақжайық ансамблінде де ол домбырашы ретінде қатысып жүрді де, сосын мәліметтерде оркестрдің концертмейстері Ермек Қазиев деп жүрдік. Негізінде ол атқаратын мен едім. Солай екен, мына суретте де бар, оркестрде 73 жыл осында. Марқұм Мәстура Нұғманова деген жаңа Едіге Нәбиевтің туған апасы, телевизордың режиссері отбасы біздерді сол әзірлеп, әкеліп, Алматыға жіберіп. Сондай жаңағы Айғали Ғизат деген 35 жыл туған Биболаттың құрдасы. Биақан жаңағы қазгуді бітіріп келіп орданың орта мектебінде мұғалім болғанда, ол енді халықаралық студенттердің фестивалінен барып жүріп келген домбырашы, ол домбырашы екендігін айтпаған, ал шебер өзінің домбырашылығыменен Айғали Ғизат оқушыларға домбыра сабағын үйреткен. Кейіннен оркестр кезінде Биақан марқұм аха-ха деп күліп келгендерден, анау марқұм кеше 22 жыл қаңтарда қайтыс болды, Жұмашев Өтеген дарында енді Тұяқбер Шәмеліптің сіз алдағашан профессор болар едіңіз деп, оның орындаушы мемлекетіне баға береді ғой. Сол Өтеген менен жаңа Айғали Ғизатов менен мені бірге шақырып өзінің үйіне жаңа әңгімелер соғып, сосын Айбат Қайыржан деген құрдасы болды. Осы ордада домбырашылардың біреуі Нысанбаев Құспан деген, ол өзі соғысқа қатысып, соғыстың 41, 42, 43, 45 деген күйлерін шығарған, Қайраннарын деген ән шығарған, соның жаңағы үйінде жатып оқиды Айбатып Қайран. Солардың домбырашылардың домбырасын үйреніп, бірден бір жаңағы 41-ін тартатын Нысанбаев Құспанның. Қайыржан ағамыз еді. Бірден бір Сейтектің Шәрипа күйін мәнерлеп тартатын бізге жеткізген домбырашы сол Қайыржан Айбатып болды. Міне сол ағаларымызды біз қазірде әңгіме жасап, менің бір мақаламда естелік үш құспан деген бір шумақтарым бар. Сонда біреуі көбейсініп құспан деген, ол енді асқан талантты әнші. Әмірхан деген бірнеше әндерін қазақтың алтын қорына жазып алған түсірген. Анау 78 жылдары кімдер Әуезіптер, Мұрат Әуезіп кім деген домбыраш қазір солар келбейлі аралап жүріпті ғой. Солардың әнін бірнеше ондаған әнін түсіріп алған. Екінші жаңа Нысанбаев Құспан. Үшіншісі мынау табиғи талант жетім өскен Рушан Құспан деген ағамыз болды. 16 жыл туған ордада үшеуі бұл ерекше ордада аты танымал азаматтар. Аға, әлі күнге дейін қара домбырадан қол үзбедіңіз. Шаңырағыңыздың төрінде Едіге Нәбиевтің сыйға тартқан домбырасы үлулі тұр. Қазіргі таңда қандай күй жазып жатырсыз? Мен енді 2001 жылы 60 жасқа толғаннан кейін мектеп ұжымы ерекше құрметтеп мектепті жаңа менің кешімді өткізді. Солардың сол кешке әзірленіп неткен боларым, әсер алған боларым, Мұрат Сайвальдис деген алғаш өлең шығардым. Бұл енді оқушыларым, сендер осы жерде туып өстіңдер, жігіттің туған жері Мысыр деген, сіздердің отандарың қалай десе, ол Мұрат Сай деп, Мұрат Сайдың жаңағы оның балығын, қамысын, оның табиғатын сіздер ескеріп мадақтанып жүріңдер деп, үш шумақты Мұрат Сайвальдис деген. Сосын келесі күні тек қана жаңа 60-қа толған 2001 жыл. Оның орданың 200 жылға толған жылы 2001 жыл біздің тәуелсіздігіміздің 10 жылдығының жылы болды. Осыған ойға қуаныш, шаттық, салтанат деген алғашқы күйім шығардым. Оны немерем Рауан орындайды, кеше концерт кезінде де орындады. Ай 60-қа толдық, енді алда тұрған, енді қарттығы деп бір ажал күтіп тұрғандай өтеде өмір деген келесі күні ілешана күй болды. Міне осындай күйлермен жалғасып әртүрлі күйлерім бар. Қасиетті аспапты жаныңызға серік еткелі қанша күй жаздыңыз? Бір жүрекке жететін күйлер қандай сезімдерден туындайды?
жаңа айтқан қазір бүгінгі таңда 16 күйім бар ғой деймін. Солардың жаңағы бірінші алғашқы күйім қуаныш шаттық салтанат деген жаңа датыларға байланысты болса, кешегі 20-шы жылы менің үш қымбат құрдастарым тоған балдызым өмірден өтті. Соларға қиналып жаңағы Самиолла әдейіп деген мұны теректі, Тайпа ауданының құрметті азаматы, 30 жыл мектеп директоры, мұны партия совет қызметін істеген балдызым еді, сол ковидтің әсерінен кетіп қалды. Таудай мықты жігіт еді азамат, жаңа ковидтің әсерінен бірі жәрдем болмай қалды, бұл уақытта таусылып тұрған соған Самиолламен қоштасу деген. Мына тәуелсіздік арнап 25 жылдығында бір күйім бар, 30 жылдығына арнаған бір күйім бар. Сондай жаңағы 70 жылдыққа да немесе барған белгілі бір датыларға, оқиғаларға байланысты кенеттен. Сенің күні алдын ала әзірленбейсің болсам, бірақ бір ойында код қалатын сияқты шамалы. Сол бір күні оянып, сыртқа жарыққа шығады, сөйтіп жаңағы күймен әндер келіп жатады. Таспе Жахатұлы негізгі мағыналы өмірін ұстаздыққа арнаған адам. Осы Орал педагогикалық жаңағы Пушкин атындағы институтын жаңағы география мамандығын бітіргеннен кейін осы Орда ауылындағы Максим Горький мектебінде, одан кейін Мұратсай ауылы құрылғаннан кейін Мұратсай орта мектебінде жаңағы ұстаздықтан бастап мектеп директоры, жаңағы оқуының меңгерушісі, жалпы география пәнінің маманы ретінде көп жылдар қызмет атқарды. Бірнеше буынға ұстаздық еткен адам, мен өзімнің ата-анамның ұстазы. Сондықтан да біздер енді нешінші буын екенін айта алмаймын әрине, бірақ та біздің жаңағы осы Орда өңіріндегі көптеген азаматтардың жаңағы ұстазы деп айтуға болады. Жалпы мына осы Орда өңіріндегі көптеген азаматтардың жаңағы қалыптасуына, жаңағы өмірлік жолын табуға бір үлкен серпін берген азаматтардың бірі деп айтуға болады. Мен өзім енді оқушы кезімнен білем, жаңағы атамыз тек қана жаңағы география пәнінен сабақ беріп қана қоймай, осы ауылдағы бүкіл біздің Орданың, әсіресе біздің өзіміз ауылымыздың бүкіл флорасы мен фаунасын зерттеген адам. Яғни жалпы жаңағы ауа райын болжаумен айналысатын, биылғы жаңа жылы қыс қандай болады, көктем қандай болады, жалпы мына мал жан осы ауыл шаруашылығына қандай да бір жаңағыдай бір болжамдар болатын болса, мына өзі енді географ болғандықтан табиғатты зерттеумен көп айналысты. Сонымен қатар спортшы ол кісі, отбасында да жаңа ұлдары спортпен айналысады, облыстық аудандық жаңағы жарыстардың жеңімпаздары. Сондықтан жаңағы жан жақты тұлға деп айтуға болады. Қазір енді зейнеткерлік жаста болса да, әлі де болса біздің қоғамдағы барлық болып жатырған өзгерістерден қалып отырған жоқ. Сондықтан әлі де жаңағы зор денсаулық осы бағытта жаңағы ұрпақ тәрбиесіне, жаңағы жастар тәрбиесіне өзінің үлесін қосып отыр деп айта аламын. Аға, ұстаздық деген ұлы жолда тәрбиелеген шәкірттеріңіз қазіргі таңда білімнің биігінде жүр деп айтсақ болады ғой. Ал осы ұстаздық жолыңызда өзіңіз қандай ұстаз болдым деп есептейсіз? Ұстаз болу оңай емес. Әрине. Оған да өзіңнің өміріңді, біліміңді, жүріс-тұрысыңа дейін, киім киісіңе дейін, сол ел жұртқа, ата-анаға, өзің алдындағы тәлім беріп отқан шәкірттеріңе үлгі боларлықтай. Бұл әр қашанда ұйықтап жатқанда да ойыңда соларға ұстаз деген сөзге кір келтірмейтіндей ойда болу керек. Енді жұмыс істеген жаңа мен Ордада 11 жыл жұмыс істедім, 30 жыл Мұратсайда жұмыс істедім. Иншалла біреуінен сенің білімің, сенің мінезің, сенің мынау өмірде тұрмыстағы мінезің жат деп айтқан жоқ. Бәрі де ол қыздары болса, ол сендердей болсын, сендей болсын деген
көрген жерде сол құшақ ұрып, құшақтап, риза болып жатады ата-аналар. Соған қарағанда жаман ұстаз болмаған сияқтымын. Бұрын ата-аналар ұстаздай бір ұстазға айтқан тыңдаңдар, тіпті әлгі молдаларға еті сенікі, сүйегі менікі дегендей сабасын деп емес, сен тәлім тәрбие берсін деп берсе, қазір мұғалімдерге кінә тағуға. Өйткені жаңағы оларда ертеңнен кешкейін өздерінің күнелтіс үшін жұмыс жасайды да, баласын, балаларын бағуға, оларды дұрыс жолға салуға көпшілігінің мүмкіндігі келмейді. Сондықтан балаларына керегін жаңағы қазіргі сұраған затын алып беріп, солардың мектептен риза болмай келсе, солар неге деп, сосын сөйлеп, мектептің ұжымына кінә тағуға шебер. Әрбір мектептегі мұғалімдердің психологиялық жағдайы үнемі олар қазіргіше стрессте дейміз, сондай ой үстінде, толқу үстінде апырмай, мына сабақты, мына кездесуді қалай өткізер екенмін дегендей қорқыныш үстінде жүреді десем, бұл асыра айтқандық болмас. Аға, өзіңіздің қайдасың, қайда деген күйіңізден нәзік сезім мен шынайы іңкәрлікті аңғарамыз. Махаббат деген ұлы күштің мәңгілік екенін тағы бір рет дәлелдеп тұрған секілді. Құралай анамыз жайында айтып берсеңіз, қалай таныстыңыздар? 101 студент Жаратылыстану география факультетінің тыңдарманы студенті болып қабылдандық. Сол жылы бұрын жалпы орысша оқып келген мынау география, биология, орысша, қазақша 25 студентті қабылдайтын А, Б тобы. Биология, химия деген 25 орысша, қазақша, В, Г факультеттік тобы қандасып жаңа 101 студент қабылдандық. Оған енді анау Астрахан облысынан да студент, мынау Орынбор облысынан да келіп, Ресейдің басқа да мына Саратов облыстарынан, өзіміздің Қазақстан әрбір облысынан жиналған студенттер. Студенттердің тұрмыс жағдайы енді жаңағы бірі орыс мектебін бітіріп келген болса, біздер қазақ мектебін, тіпті орысты көрмеген мектептерден келген жастар болдық. Оқу тек қана мынау КПСС тарихы мен СССР тарихынан басқа пәндердің барлығы да орыс тілінде жалпы сводный лекция болды. Осыған үлгере алмасаң енді жаңа стипендия жоқ, екіншіден үлгере алмай оқуды тастап кетуге мәжбүр болады. Міне сол кезеңдегі бір топта Әдиева, Ансариева, Барақпаева, Батырғалиева деп 25 студенттің алфавит бойынша кітабын айтып бере аламын. Соның біреуі жаңа Әдиева деген бастаған мынау Ақсуат ауылында дүниеге келіп, анау Қарабай мектебі дейді, немесе Қызыл мектеп, әмірі анау Ейтмағамбеттердің Қамза Есенжановтың Ақжайық романындағы белгілі атаулы мектептен бітіріп келген Құралай Әдиева Қодаш қыз деген құрбым болды. Мен соны бірге екі жыл оқып, үшінші жылында басында осы енді студент болдық. Жаңа жылдық кешке де бармадық, тек сабақ оқумен отырдық. Сосын енді қыздарға да көз салатын мезгіл жетті. Сөйтіп үшінші курстың басында жаңа өзінің курстасын Әдиева Құралайға сөз салып, екеуміз соныменен достасып, болашаққа белгі белгіледік қой. Жаңа айтқандай, жер жылдан кейін барып отау құрдық. Керемет. Аға, оқуды бітіргеннен кейін үйдегілерге көмектесеміз деп 2 жыл жұмыс жасадыңыздар. Бұл да бір сол уақыттың қиындығы болса да, сол қиындықта сіздердің бір сыналғандарыңыз болды ғой. Осы кезеңдер жайлы айтсаңыз. Жаңа, қазіргі мен салыстырсақ, қазіргі жастар аз ғана уақыт танысады да, бір-бірімізге ғашықпыз деп, ар жағында үйленіп отау құруға жақын тұрады. Немесе жаңа белгілі мамандығын таңдаған оқу орнын бітірмей жатып, отау құрып жатады.
Енді біздің заманымызда жаңағы біздің де курстастарымыз үйленгені болды. Сол үйлену туралы ойламадық та, мақсатымыз кішкене әлде де оқуымыз бітіргесін, еңбегімізді көрейік, жаңағы ата-анамызға қол ұшын берейік, содан кейін үйленіп жатармыз деп, қазір күнде ойлайм, жүрегім жоғарға төбеге шығады. Неге? Өйткені ол кезеңдерде жоғары білім бітіріп келушін жастар аз еді. Әрбір үлкен орта мектепке 1-2 жас. Ал ондай мектеп бітіріп, оқу бітіріп келген жастарға көз салушы жігіттер де аз емес еді ғой. Соны осы күнде апырмаға 2 жыл бойы жүргенде анда оған да көз салған жігіттер болар. Менде де ауылда да ой Қаспи ана қызбен жүреді, ана қыз Қаспидің қызы деп айтып жатқандар. Қалай алайда енді біздің сол өзіміздің уәдеміз, уәде сертіміз серт болып, уақытында ол 24, мен 25 жасымда ота ордық. 7 жыл бөлек жүріп, соның 2 жылын көрмей жүріп, қайтан қосылық алымызға жүрегім орнына түсті. Екінші, мынандай жағдай болды, мынаған шүкірлік жасаймын. Ол енді мына қалаға жақын 74-ші жылы 16-шы қазанда орта санаториялық мектеп-интернатын облыстан қашық және әртүрлі аудандардан келетін балалардың саны аз, тек қана орта ауданының балалары қабылданады деп санаториялық мектеп-интернатты ордадан мына осы Орал қаласына көшірді. Сонда біздің облыстық білім беру бөлімінің бастығы Сілеусінде сапар өзі барып, жағдайды айтып, ал кімде кім өздерің мына мектеп интернатпен Орал қаласына барамыз десеңіздер, еріктерің оларды біз қабылдаймыз. Бұйылша үй болмайыз, бірақ келешекте үйменен қамтамасыз етеміз деп айтты. Осы жерде егерде мінезі жеңіл тектеу анау қалаға баруды армандаса, ар жағында ауылда жақын ғой десе, Құралай да соны мен құлағыма құйып көшейік десе, мен құр қалар ма едім, бірге көшіп келер едік. Ал онда қазіргі 4 баламның 4 алтын келінім, ол қалай болар еді. Осыларға да кейде ойлап, таң тамаша қалып, сол жұбайыма риза болып. Анамыздың даналығы ғой. Иә. Сөйтіп, аспай-саспай жайлап жүріп, балаларының сол екеміз ал. Енді жаңа көп мектепте істеп, жаңа мектепте қандай пән мұғалімі кемшілік, ауданның оқу бөлімінде жаманетті емеспін. Соның өзім солардан направлені бағыттама алып беріп, бірінші балам ол дене тәрбиесін жақын болып, сондықтан 2 жыл армияға барып, Қарағандының педагогика институтының алғашқы әскери даярлық және спорт бөліміне облыстан направлені, ауылдан направлені алып, сонда барып түсірдік. Екінші балам да армиядан барып келіп, химия биология факультетіне түсіп, өзім 25 жылдан кейін қайтадан қиын биолог болып өсті. Келінімді сонда Атыраудың қызы сонда оқып жүріп осылай өсті. Кейінгі балам көркем сурет құдырабын бітірді 5 жылдық. Ол да өнерге жақын болды. Сонда жаңағы мектепке сол пәндердің химия, биолог тарихтарын жетіспеген, дене тәрбиесін жетіспегендерін мектептегі жетіспейтін пән мұғалімдеріне өзім жолдама беріп бағыт сілтеп отырдым десем, артық айтқандық болмас. Жалпына өңірімізде айтып келмейтін апаттың салдарынан табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланып отыр. Енді бұл ернеуінен асқан өзен суы халыққа шынымен қиын жағдай туғызып отыр. Тасқынға тосқауыл қою бағытында қызмет етіп жатқан азаматтарымызға, өзіңіздің жерлестеріңізге рух жігер сыйлау үшін өзіңіз керемет күй шығарған екенсіз, оны ордалық азаматтарға орындап та бердіңіз. Осы бір шаттық күйін бүгін біздің студиямызда да орындап берсеңіз. Мен осындай біраз жасқа келгеніме, осындай өмірден жақсы жаманды көргеніме,
мен жақсылар мен бірге болып, соларды менен жүргеніме қуанамын, соған шаттынамын. Енді азғантай кешегі ел басына күн туып, мынау су тасқын болғанда, осығанда ертендігі әғудай біздің ауылымызға, халқымызға, елімізге мына судың тасқынның қиындығын көрсете берме деп, өзімше тілегім тілеп жатқан ақсақалдардың біремін. Енді бұл азғантай күн қиындық, халық білсе, халық алмайтын қамал жоқ, сондықтан шаттанатын, қуанатын күнімізде жақын. Міне бүгінгі күні жайықтың суы 1 сантиметр төменге түссе, енді келесі күндері одан да азайып, сөйтіп халықтың мазасын алатын ақжайық арындамай арнасына түсер деп шаттанайық, қуанайық, қалайық. Шаттанамын деген күйімді орындап көрейін. Рахмет. Осындай керемет күйіңіз үшін, салихалы сұхбатыңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Шақыртуымызды қабыл алып келгеніңізге рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, ақжайығымыз арнасына түссін деген тілек арнаймыз. Рахмет. Еліміздің, облысымыздың, қаламыздың барлық жақсылықтар мен жаңалықтарын жеткізіп отыратын ақжайық телеканал ұжымына да табыс тілеймін. Еңбектерің табыс болсын, аман болайық. Әумин, рахмет аға. Қымбатты көрермен, жанымның жағалауы хабарының кезекті шығарылымы осымен тәмәм. Жақсы күндерде жолыққанша.